Биылғы шомылу маусымы кезінде Алакөл жағалауында үш жазғы лагерь жұмыс істейді. Онда 1500 оқушы демалады. Бір лагерь мүмкіндігі шектеулі балаларды қабылдауға арналған. Туристік маусым кезінде көл жағалауында тынығып, демалғысы келетін оқушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету жұмыстары қалай жүзеге асырылады? Ардағай Барлы әңгімелейді. Жетісу облысында қазір барлығы 12 лагерь жұмыс істеп тұр. Соның үшеуі Алакөл жағалауында орналасқан. Онда биыл 1500 оқушы жазғы демалысын өткізеді. Лагерь директоры Әлия Смағұлованың айтуынша, мұнда бұрын кәсіптік техникалық училищенің жалын атты лагері болған. Бір кезеңде біз 80-100 баланы жібереміз. Құжаттарымыз бәрі дұрыс, сан менюмен бәрі дұрыс болады. Калькуляция бойынша біз балаларды тамақтандырамыз. Жағажай аумағы белгіленіп, төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері судың түбін тазартты. Жергілікті әкімдік шомылуға арналған орынды тегістеу жұмыстарын жүргізуде. Бала қауіпсіздік әрине бірінші орында. Оған бәріміз жұмыс жасаймыз. Жетекшілер де, дене шынықтыру мамандары да, жүзу бойынша әдіскер бар бізде, сол кісі де, әрине мен өзім де. Түгел осында келіп баланың қарап отырамыз. Спасателер болады міндетті түрде, олар бойдың ар жағында қайықпен болады. Біз жағада, олар көлдің ішінде екі жақтап балаға қарап отырамыз. Ал жансая лагерінде айрықша жағдай жасалады. Өйткені мұнда мүмкіндігі шектеулі балалар тынығады. Олармен бірге ата-аналары да болады. Енді бұл жерде әртүрлі мамандар жұмыс жасайды. Балалармен жеңіл диагнозбен келгендіктен логопед бар, психолог бар, дене тәрбиесі нұсқаушысы бар. Жаңағы жүзу бойынша нұсқаушы бар, невропатолог врачтар бар. Жазғы демалыстарын жақсы өткізуге барлық жағдай жасалған. Биылғы кезде бізде жаз 24 деген бағдарлама қойылған болатын. Сол бағдарламасы аясында бізде оқушылардың жазғы демалысын арнайы жоспарымыз бар. Сонымен қатар біздің ауданда 44 мектеп бар, орта мектеп. 44 мектепте 9561 бала мектеп жанындағы лагерлерде өзінің жазғы уақытын өткізеді, демалсын. Шағала лагері биылғы жаз мезгілінде 800 оқушыны қабылдайды. Мұнда балалар шілде айында келе бастайды. Жетісу облысы бойынша 100 мыңнан астам оқушы жазғы лагерлерде демалады. Ардағай Барлы, Гүлнар Жантасова, Олжас Байбосынов, хабар Жетісу облысынан.